Діндегі принциптерді толық әрі ұдайы ұстанып жүру мүмкін бе? Бұл діндегі фанатизмге алып келмей ме? Жалпы діндегі принциптер дегенде екі жақтан қарау керек. Біріншісі бұл жаңағы дінде міндеттелген, адамға жүктелген міндеттер. Бұл міндеттер ол жаңағы діннің талаптары бойынша кәмілетке балиғатқа толған және ақылесі дұрыс адамдарға жүктелген міндеттер. Бұл міндеттерден ешкім еш уақытта жаңағы жырақ алыс қала алмайды. Немесе әрине кейбір жағдайларда ғана рұқсат етілетін жағдайлар бар. Кейбір құлшылық түрлеріне сапарда, ауырған жағдайда немесе басқа да әртүрлі жағдайларға байланысты жекелеген пәтуалар, рұқсаттар бар. Бірақ жалпы адамдардың толыққанды оны тәрк етуіне немесе белгілі бір дәрежеге жеткеннен кейін оны істемей ақ қою керек деген сияқты ондай қағида дінде қарастырылмаған жоқ. Сондықтан бұл фанатизмге жаңағы ары қарай сол жаңағы шектен шығушылыққа алып келеді деген көзқарас бұл қате көзқарас болып саналады. Өйткені бұл құлшылықтардың өзінің істелетін жаңағы шарағатты өзінің нормалары бар. Оны одан көп арттыру немесе одан азайту бұл әркім ешкімнің құзыретіне қалмаған, яғни берілмеген дүние. Сондықтан дінде ифрат тафрит деген ұғымдар, шектен шығушылық деген ұғымдар бұл құлшылыққа да қатысты. Сол себепті Мұхаммед пайғамбарымыздың өмірінде мынандай бір жағдай бар. Бір сахабалар келіп, мен ешқашан енді ауыз ашпаймын, өмір бақи ораза ұстаймын, мен өмір бақи жаңағы үйленбеймін, мен өмір бақи жаңағы намаз оқимын деген сияқты мәселелерді айтқан кезде пайғамбар оған ескерткен. Мен сендердің пайғамбарларың бола тұра мен ауыз ашамын, мен түнде ұйықтаймын, мен жаңағы өзіме берілген мүмкіндіктерді жаңағы тиісті діннің қағидаларын шеттеумен орындаймын. Сондықтан басқа мұсылмандардан артық кетемін, мен бұны дінді артық орындаймын деп ауыртпашылыққа салынуы бұл қиын жағдай. Бірақ өмірлік дін тәжірибесінде осындай тақуалық жолға түскен азаматтар бар. Қосымша нәпіл деп аталады, нәпіл ғибадаттарды, құлшылықтарды жасайды ол әркім өзі үшін. Ал бірақ оны басқаларға міндеттеуге, сен мұны нәпіл құлшылықтарды міндетті түрде істеуің керек деген ондай үкім жоқ. Екінші жағынан жаңа қарапайым діннің адамға жүктеген парыздарын орындап жүрген адамдардың фанатизмге салынып кетеді деп айтуы ол да дұрыс емес. Өйткені қаншама мұсылмандар осы заманға дейін, қаншама миллиардтаған мұсылмандар осы исламның шариғатының үкімдерін, амалдарын орындаған, бірақ ешқайсысы жаңа фанатизмге түсіп кеткен. Бұл ары қарай жаңағы шектен шығушылық қалып береді деп ойлау бұл қателік болады. Әрине оны дұрыс түсініп, дұрыс жаңағы міндет деп танып солай орындаған жағдайда. Ал оны басқаларға міндет деп мен істеймін, сен істемейсің, мен сенен артық орындадым, сен менен аз орындадың деген сияқты бәсекелестікке салатын болса, өзін басқалардан тақуамын, басқалардан қарағанда жоғарымын деп есептейтін болса, бұл әрине белгілі бір деңгейде фанатизм тудыруы мүмкін. Ол тіпті осы құлшылықтарды орындау орындамауға да қатысты емес, адамның ішкі көзқарастарына қатысты мәселе. Яғни адамдардың басқалардан өзін жоғары көру деген сияқты эмоциялар, сезімдері бар. Адамның басқа да әлсіз тұстары бар, соған байланысты мүмкін осындай жағдайлар туындауы мүмкін. Әйтпегенде діндегі құлшылықтар немесе амалдарды толыққанды тұрақты орындап жүру болашақта осындай радикализмге соқтырады деп үкім шығару айту өте қиын.